абай облысының бородулиха ауданында 300-ге жуық тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді қарағайлы орман алқабындағы қызыл жалынды сөндіру әлі жалғасып жатыр өрттің тұтанғанына бір тәуліктен астам уақыт өтті кеше аймақтағы жедел штаб басшылары елді мекендерге төнген қауіп жоқ деп мәлімдеген болатын алайда тілсіз жауап беревозка ауылына тым жақын келгендіктен тұрғындар түгел, түгел эвакуацияланған олардың қатары үйлерін бір қатары үйлерін тастап өз күшімен шыққан төрттілік мал да түгел шығарылды ұрлық қарлық болмас үшін полиция ауылда кезекшілік атқаруға кіріскен оқиға орнына төтенше жағдайлар вице министрі марат күлдіков барды апайым соның үйіне кетіп бара жатырмыз кеше болған біраз аз болған қазір уже жақындап қалдық